Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айман Болатқызы бүгін біздің студиямызға қалалық ішкі істер басқармасы елек полиция бөлімінің ювеналды полиция тобының инспекторы Санира Жолдыбайқызы Балтамбекова ханым келіп отыр. Санира Жолдыбайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Қазір біз білеміз, біз жаңалықтарымыздан да үнемі көрсетіп жүреміз. Қазір облыс бойынша, қала ішінде де түрлі жедел алдын алу шаралары өтіп жатыр. Соның бір шамасы жасөспірімдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бағытталған. Қазір екі осындай акция аяқталды. Соның бірі мынау түнгі қаладағы балалар және тағы қадағалаусыздық деген тағы бір акция бұның алдында өтті. Осы акциялар жөнінде бізге айтып берсеңіз, акция шеңберінде қандай жұмыстар жүргізілді жасөспірімдер жөніндегі инспекторлармен және қазіргі нәтиже қандай? Сөз кезегі өзіңізде. Ақпан айының 14 мен 17 аралығында түнгі қаладағы балалар атты іс-шара өткізілді. Ол іс-шараның бізге себебі өте нәтижелі болды. 323 хаттама толтырылса, әкімшілік хаттама, оның ішінде 144-ті кәмелетке толмағандарға қатысты толтырылды. Сондай ақ түнгі мезгілде сағат 23:00-ден кейін заңды өкілсіз жүрген үшін 137 ата-анаға хаттама толтырылды. Ол заңды өкілсіз көшеде жүрген үшін 137 ата-анаға әкімшілік хаттама толтырылды. Сондай ақ есепке қойылды. Оның ішінде 31 кәмелетке толмаған есепке қойылды. 14 панасыз, қараусыз қалған кәмелетке толмаған есепке алынды. Қазіргі таңда олармен профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Сондай ақ бұл іс-шараның негізгі мақсаты қылмысты болдырмау, құқық бұзушылықтың алдын алу және де жасөспірімнің қауіпсіздігін қадағалау мақсатында. Акция шеңберінде қандай жұмыстар жүргізілді? Рейдтер қай жерлерде жүргізілді? Рейдтер бізде көбінесе осы түнгі мезгілде көп жүретін ойын сауық мекемелері, қазіргі таңда ойын клубтары, компьютерный клубтар, сондай ақ жастар көп жиналатын жеріне Керуен Сити, жаңа саябақтар, мысалға сол жерлердің бәрін біздер тексеріп жүрдік. Және үй аулаларда тексерілген. Енді сіздер көбіне балаларды әуелі бөлімшеге өздеріңізге жеткізесіздер, содан кейін ата-анадан алдыртасыздар. Иә, бөлімшеге біздер анықтағаны 23:00-ден кейін таңғы 6-ға дейін ғой, енді сол анықталған уақытта біздер жасөспірімді кәмелетке толмағанды ішке әкеліп ата-анасына бірінші хабарласамыз, осындай балаңыз осы қазір бөлімшеде, осындай жерге келіңіз деп мекенжайымызды айтамыз. Қай жерде болатын баласын келгенде алып кетеді ғой, енді ата-аналар, кейбір ата-аналар түсініспеушілік танытып жатады біздерден. Не қылмыс жасап қойды ма балам, я болмаса басқа баланы көрмедің бе деп баласының көзінше біздің жағамыздан алып жатады. Кейбір кезде ата-аналар түсініспеушілік танытып, әрине қылмыс жасау міндет емес, енді баланың қауіпсіздігі ғой. Енді түнгі мезгілде бала бірдеңе ұшырап қалмасын алдын алу мақсатында біздерде түнгі мезгілде жүретініз сондықтан. Енді түнгі мезгіл нағыз қауіпті мезгіл ғой, түн қасқарая жасалады иә барлық қылмыстар. Осындай қылмыстыққа ұрынып қалмасын деген мақсатпен, енді сіз айтып өттіңіз, әрине дұрыс, бұндай іс-шаралар негізінен қылмыс, тек қана қылмыстың алдын алу үшін емес, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін. Мәселен, ол бала жалғыз өзі келе жатып, немесе бір жаңағы басқа ортаға түсіп қалуы мүмкін, мәселен жаңағы таяқ жеп қалуы мүмкін, ұрып соғуы да мүмкін. Мысалы қазір көп қой, енді мысалға ұрып несін соткасын я болмаса жаңағы киімін тартып алу деген сияқты. Енді әлімжеттік көрсетушілік те болады, сондықтан одан да қорғау үшін, сондықтан ата-аналардың бұған бұндай шараларға дұрыс қарағаны әрине сіздерге алғыс айтудың орнына сіздерді өздеріңізді кінәлап жатса, ол ата-аналардың түсініспеушілігі әрине. Ал түсіндіру жұмыстары жүргізіледі әрине. Осы оқу білім бөлімімен бірлесіп осы ретте де іс-шарада да шықтық білім бөлімімен бірлесіп. Мектептерде, мына колледждерде кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында біріншіден дәріс оқылады, айтылады. Осындай болайын деп жатқанда, бізде іс-шара, жедел іс-шара болайын деп жатқанда, я болмаса болып жатқан жағдайда да біздер барлық ақпараттандырып, жаңа интернет желісіне де шықты, осы
оқушыларға ескертеміз, айтамыз, ата-аналар жиналысында да айтамыз, түнгі мезгілде жүрмесін, осындай не құқық бұзушылыққа бармасын деп, ескерту жұмысы, алдын алу шарасы арқашын өтіп тұрады біз. Бұрын біздің қаламызда, ішімдіктерді, ішімдік немесе шылым сату жасөспірімдерге дерек көп тіркелетін еді. Қазір біздің сатушыларымыздың жауапкершілігі бұл орайда қаншалықты деңгейде өскен? Қазіргі таңда анықталды, сол мысалға темекі сату бұйым мен және спирттік ішім, алкогольдік ішімдік сату тоже анықталды, жеті факт анықталды. Әлгінге дейін не дерек бар, ол қанша ескертіле берсін, айтыла берсін, қазір дүкеншілерде, дүкенде әлі ондай қоя қойған жоқ, әлі де анықтаймыз. Қазір қала бойынша қолайсыз отбасылар, тіркеуде тұрған балалар, жасөспірімдер, тентек бұзақы балалар қанша? Қазіргі таңда осы жылдың басынан бастап, екі ай көлемінде 27 қолайсыз отбасы есепке алынды. Жаңадан? Иә, қазіргі таңда олармен профилактикалық жұмыстар жүргізілуде, жаңағы әкім жанында комиссияға қаралады олардың, жаңағы тәртіп кеңесі қаралады. Көбінесе ішетін ата-аналар ғой, балаларына қарамайтын, ішімдікке салынып кеткен ата-аналар көбінесе балдарына қарамайды, тәрбиесімен айналыспайды. Сондықтан сондай ата-аналар бізде бар, есепте тұр. Және де 9 ата-анаға әкімшілік хаттама толтырылды, өз міндеттерін тиісті деңгейде орындамаған үшін қазіргі таңда әкімшілік хаттама толтырылды. Ата-ана құқығынан айырылғандар? Ата-ананың құқығынан айырылғандар қазір осы жылға, осы екі айдың ішінде 3 ата-ана неге құжаттар дайындалып қарастырылып жатыр. Осы уақытқа дейін ол ата-аналармен профилактикалық жұмыстар жүргізілді, алдын алу шарасы өтілді, жаңа комиссияда қаралды. Бірақ нәтиже болмағандықтан соңғы шараға барып отырсыздар. Сотта енді бұл қаралады ғой, бұл іс. Ал балалар, тентек балалар қанша біздің қаламызда? 31 бала. Қазіргі таңда осы жылы алынған, есепке алынған 31 кәмелетке толмағандар есепке алынды. Оның ішінде 14-ті панасыз, қараусыз қалған балдар болды. Бұл балаларды тек есепке алумен шектелесіздер ме, әлде бір түзету? Есепке алғаннан кейін біздер профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Жаңағы үйірмелерге тарту, үйірмелерге, волейбол, футбол деген сияқты сондай жерлерге тартамыз. Сосын жаңа құқықтық кеңес дейді, не бойынша құқықтық тәртіп бойынша круглый стол, жаңа дөңгелек стол өткізеді мектепте. Психологпен, тәрбие жөніндегі орынбасарымен, директормен бірлесіп дөңгелек стол өткізіледі. Сол кезде түзелсе түзеледі. Енді көбінесе әйтеуір тәртіпке көніп жатады ғой балалар. Баланы жастан дейді, енді қазір бастан тәрбие, бастысы аналарға жауапкершілік. Енді аналарда көбінесе ата-ананың жауапкершілігі бұл жерде. Отбасында қандай тәрбие көрсе, әрине. Сәнира Жолдыбайқызы, бүгінгі әңгімеңізге рахмет, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Келіп тұрыңыздар, осындай акциялар өтіп жатса, біздің көрермендерімізді нәтижесімен таныстырып тұрыңыздар. Әрдайым сіздерге есігіміз ашық. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген қалалық ішкі істер басқармасы елік полиция бөлімінің ювеналды полиция тобының инспекторы Сәнира Жолдыбайқызы Балтамбекова. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.